Талдықорған агротехникалық колледжі 437-ші топ жетекшісі Сыртаева Ләззат Сбасарқызы. Тәрбие сағатымыздың тақырыбы: Қазақстан Республикасы кәмелетке толмағандар арасында құқық бұзушылықтың алдын алу. Тәрбие сағатымыздың мақсаты: студенттердің құқықтық сауаттылығын арттырып, құқық бұзушылық және қылмыс белгілері мен түрлерімен таныстыру. Жас өспірімдердің құқықтары мен міндеттерін меңгерту. Қоғамның заңдары мен нормаларын орындауға, құқықтарын біліп, оны құрметтеуге тәрбиелеу. Тәрбие сағатының міндеттері: кәмелетке толмаған жас өспірімнің өмір ағымында кездесетін қолайсыз жағдайлардың алдын алу және болдырмау. Кәмелетке толмаған жас өспірімнің қиын өмір жағдайларындағы құқығын қорғау және сақтау. Кәмелетке толмаған жас өспірімнің оқу мен тәрбиесіне байланысты мәселелерді шешу үшін отбасыларына көмек көрсету. Студенттермен байланысты туындаған дау-дамайды шешу үшін педагогтарға көмек көрсету. Құқық бұзушылық дегеніміз не? Құқық бұзушылық дегеніміз міндеттер нормасын бұзатын заңға қайшы іс-әрекеттер жасау. Құқық бұзушылықтың түрлері: тәртіптік, азаматтық құқықтық, әкімшілік және қылмыстық. Тәртіптік құқық бұзушылық бұл оқу орындары, әскери бөлімдер, мекемелер бекіткен оқу, еңбек, әскери тәртіпті бұзу. Мысалы, сабаққа кешігу, сабақта сөйлеу, мұғалімге қарсы сөз айту. Азаматтық құқықтық құқық бұзушылыққа сапасыз тауарды сату, уақытылы қарызды төлемеу, келісім шартты бұзу, ар мен абыройына нұқсан келтіру, яғни балағаттау, жаман сөздерді айту. Әкімшілік құқық бұзушылық, ұсақ ұрлық, ұсақ тәртіп бұзушылық, жолда жүру ережесін бұзу, қоғамдық орындарда психологиялық белсендіргіш заттарды пайдалану жатады. Қылмыстық құқық бұзушылыққа тонау, ақша жинау, тартып алу, лаңкестік іс, ұрлық, кісі өлтіру, нашақорлық, заңды қағаздарды жасау, сақтау және сату. Қылмыстық кодексте тыйым салынған қауіпті іспен айналысу. Құқық бұзушылықтың себебі неде? Жас өспірімдер қылмысы мен тәртіпсіздігі неден басталады? Оларды қылмысқа қоғам желіктіріп тұр ма? Жоқ, әлде тәрбие таяз ба? Құқық бұзушылыққа тек әлеуметтік жағдайы төмен отбасының балалары ғана барады ма? Жас өспірімдер арасында қылмыстың алдын қалай алуға болады деген сұрақтарға жауап іздеп көрелік. Жас өспірімдер арасында қылмыстық істердің көбею себептері мынандай: отбасындағы ақау тәрбие, отбасындағы материалдық әл-ауқаты, жұмыссыздық, баланың бос уақытының шамадан тыс көп болуы, ата-ана тарапынан бақылаусыз қалуы, мінез-құлқының ауытқушылығы, рухани құлазуы. Міне, осындай себептердің кесірінен қазіргі заманда балалар арасында құқық бұзушылық көбейіп тұр. Құқықтық тәрбие дегеніміз не? Құқықтық тәрбие дегеніміз бұл құқықтық білім беру, адамның құқықтық санасын қалыптастыру мақсатында орындалатын құқықтық тәрбиенің негізгі ықпал етуші әдісі. Нақты айтсақ, құқықтық білім беру арқылы жас өспірім құқықты ұғынады және оның санасы қалыптасып дамиды.
Құқықты ұғынумен қоса тұлғаны заңды құрметтеуге, қорғауға, орындауға дағдыландыру мен заңның әділдігіне сендіру құқықтық сананың негізгі белгілері болып табылады. Аталынған белгілер оқушыларды құқықтық тәрбиелеу негізінде отбасынан және мектеп табалдырығынан бастап жүзеге асады. Есейген адамға қарағанда санасы мен мінез құлқы жаңадан қалыптаса бастаған жас өспірім тәрбиенің қолайлы объектісі болып табылады. Тәрбие қалай қалыптасады? Тәрбие отбасы, өзін-өз тәрбиелеу, айналадағы орта, мектеп, міне осындай айналымда тәрбие қалыптасады. Құқықтық тәрбие мен құқықтық жігерлі сана алдымен отбасынан басталады. Бүгінгі қоғамды дамыту үшін әр қайсымыз құқықтық заңға құрметпен қарап, өз бойымызда құқықтық сана мен жігерді шыңдауымыз керектігін өмір көрсетіп отыр. Аталған қылмыс түрлерін болдырмау, оның алдын алу үшін құқықтық насихатты күшейтіп, құқықтық тәрбиені одан ары жетілдіру қазіргі біздің міндетіміз. Яғни бізге өте қажет. Сонымен құқық бұзушылыққа жол жоқ. Өйткені біз бақытты бейбіт елде өмір сүреміз. Тәрбие сағатымызды қорытындылай келе, өмірің болсын десең сенің сәнді, ойланып айналаңа қарамәнді. Адам бол, білімі тасқан, өнер асқан, өзіңе сүйсіндірер басқа жанды. Салауатты мақсатың өмір сүру, өмірдің мағынасын керек білу. Ішімдік, нашақорлық сенің жауың, пайдасы сол, бұл жолдан аулақ жүру. Мен жігіт 15 пенен 30 арасында. Бұл шақта көп бересі аласымда. Жан жағым толған мақсат толған таңдау. Алайын анасын ба, мұнасын ба? Деп, арқалы ақын Сұлтан Махмұт Торайғыров жырлағандай, болашақта шалыс қадам баспай, өз өмірлеріне жауап беретін ата-анасының емес, бүкіл алаштың азаматтары болады деген сеніммен бүгінгі тәрбие сағатымызды аяқтағым келіп отыр.